Бұл жерде мүмкіндік сәйгүліктің нағыз мықтылығы сыналады. Қазір Серке ортаға тасталды және жеңіл. Біз қалыстарға айттық, башқалар қылған нәрсені қылбағыла. Себеп деген ушундай болып қалды. Көкпар ойынын Қазақстан тарап қалыстық қыла тұрған болып қалды ойынында, көкбөрі ойынында Қырғызстан тарап қалыстық қыла тұрған болып қалды. Бұл башынан да ушундай болған. Ана біз қалыстарға айттық, қандай болбосын жогорку деңгээлде қалыстық қыласыңар. Себеп дегенде әрбір қалыс, әрбір ойыншы бұл жақта мамлекеттің абыройы, мамлекеттің жүзі, мамлекетке шек келтірбестен әрбіріңер өзіңердің ішіңер тағат қыла деген біз аларға тапшырма бергенбіз. Қалыс, мындайча айтқанда, Қазақстан тарап 60% тартып қалыстық қылды. Мен 100% кепілдік берем, есепті 5-1 деп шығарышмақ. Бирок биз аны 5-1 деп чыгарды деп эчкимге да кайрылбайбыз, даттанбайбыз да. Бирок ар ким билип жүрүш керек, казак көрөрмандар да билиш керек. Эсеп 5-1 болуп эң азы аякталмак. Жекеменчилик 15 жолу өткөн. 7 жолу биринчи бөлүктө, экинчи жолу 7 жолу экинчи бөлүктө, биринчи жекеменчиликте адилеттүүлүк болуп жатканда 6 жолу кыргыз тарап көтөргөн. Биринчи тайда, экинчи тайда 6 жолу одоно эреже бузуудан кийин алар секемге көтөрүшкөн. Бирөөсү дагы эрежеге шайкеш таптап келген эмес, мына аябай карап чыктык. Андан жетинчи дагы алтын салымда да ошондой болду. Биз мындай чабуул жасайбыз деп барган командабыз менен 80% 70% коргонууга дуушар болдук.